Кымбатты көрермендер, айлардың сұлтаны Рамазан айына, оразаға санаулы күндер қалды, яғни 9-ақ күн қалды. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы оразаға 9 күн қалды. Ендеше, мінекей, тағы да біз әріптесім екеуміз жақсылап тұрып жайғастық, бұл дегеніміз студияға келген қонағымыз бар. Ораза айы қарсаңында біздің Ақтөбеде үлкен конференция өткелі жатыр. Сол конференцияға арнайы шақыртумен келген студия қонағымыз да бар. Ендеше, өзіңізге таныстыра кетейік. Сансызбай Құрбанұлы, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының пәтуа бөлімінің меңгерушісі. Қош келдіңіз аға. Ақтөбеге қош келдіңіз. Мен жаңа әріптесім айтып жатыр, бізде көрерменге осы бағдарламамыздың басын айтып жатырмыз. Рамазанның қарсаңында Ресей мен Қазақстанның имамдары біздерде осы қаламызда бас қоспақшы деп. Ендеше осы конференцияда қандай мәселелер көтерілмек, не туралы болады бұл конференция? Бисмилла, алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату уассаламу аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бұл конференцияның маңызы өте үлкен. Бұл Абу Ханифа масхабының мектебі. Масхаб деген не, осыны ұғымын не түсіндіру. Бұдан екі ай алды жаңағы Астанада да бұл осындай конференция өтті. Осы жылы діни басқармада дін және дәстүр жылы болса, Құда қаласа келесі жылы Абу Ханифа жылы деген не өтпекші. Абу Ханифа масхабы міне Ахлюсінна вал джамаа дейміз, әлемдегі мұсылмандардың 80% масхабта. Абу Ханифа, Имам Малик, Имам Шафи, Ахмад ибн Хамбан. Осыны жаңа 50-ден астақ проценті бұл Ханафи масхабында. Орта Азия, Түркия, Пакистан, Индия, Қытай. Бұл масхабтық деген әрте дінді жүйеменен түсіну, Құран менен хадисті бұны жүйемен түсіндіріп, халықтың несіне сіңу. На мұсылман Қазақстан 12 ғасырдан бері на мұсылман болса, осы Ханафи масхабында. Осының бұны нәтижесі өте жоғары. Бұл Орта Азия халқының бәрінің ынтымақта бірлікте тұруына ұйытқылып тұрған бұл не? Масхаб. Масхабсыздық бұл көп жаман нәрселерге не барады да алып барады. Осы жайында мәселелер талқылайтын боласыздар. Енді осы жайында жастар осы масхабты түсінбейді, масхаб деген жаңағы Құран сүннамен жүрем ба, масхабпен жүрем ба дейді. Бұл деген сөз. Бұл деген сұрақ мынандай. Университетте оқисың ба, факультетте оқисың ба деп мен сізден сұрасам, бұл айтасыз, аға сіз түсінбейді екенсіз. Пәленше деген университеттің, түгенше деген факультетін оқимын. Құран менен сүннат бұл университет болса, оның әйгілі атақты несі бар? 4 факультеті бар. Абу Ханифа, Имам Малик, Имам Шафи, Ахмад ибн Хамбал. Пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам хадисінде айтады, ең жақсы ғасыр менің ғасырым, менен кейінгілердің, одан кейінгілердің деп осы 3 ғасырда айтқан. Осы 6 ғасырда осы масхаб құрылды. Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардың ішінде барлығы жаңа мүштахид ғалым болмақ. Мүштахид деген сөз Құран мен хадистен тікелей үкім алатын. Оның ішінде белгілі ғана нелері сахабалар болды. Сол сахабалардан табиин дейді. Табиин деген кім ол? Сахаба деген пайғамбарды көріп, мұсылман болып өткен адам. Табиин деген сол сахабаны көріп, мұсылман болып өткен адам. Солардан алып келе жатқан не жол? Сара жол. Әрбір мемлекеттің жаңа оқу орны бар. Қазақстанда мына білім министрлігі бар. Мектептен кейін университет. Университеттен кейін не дейсіз жаңағы? Аспирантура, магистр, одан кейін докторантура, оның арғайысының үйренген несі бар, кітабы бар. Сол сияқты масхабта да сол ұлы Құран менен хадиске жеткенше реттелген нелері бар, кітаптары, табақат дейді. Бұл нәрселер бар. Бұлсыз дінді түсіну не мүмкін емес. Дұрыс түсіну мүмкін емес. Дұрыс түсіну мүмкін емес. Әзір кездегі көп жаңағы келеңсіз жағдайларына, жастардың Сирияға кетіп жатқанын, түрмелерде экстремизм менен, терроризм менен қамалып жатқандардың Алланың аты менен мен ант ішіп айта аламын, біреуі масхабтағы жігіттер емес. Барлығы сол масхабсыздық, біреуі жаңағы уахабизм дей ме, жаңағы матқалия, суррия, бұл нәрсенің барлығы сол не масхабпен дінді жүйемен үйренбегендіктен. Ал біздің масхаб ұстағандықтан мынау бүкіл көршілерменен әлемнің жаңағы тең жартысын ынтымақта ұстап тұрған мектебі, бұдан шыққаннан кейін әрбір ауылдарда үйде ол жаңағы неғып жатыр,
өзінің орнын таба алмай жатыр. Осы жастарымызға бұл конференциядан халқымызға өте үлкенесі бар, маңызы менен мағанасы бар. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Сансызбай ағамыз Ақтөбеге көп келе бермейді. Сол себептен сауалдарыңыз болса хабарласып, 222-133 телефон нөміріне хабарласып, сауалдарыңызды қоюға болады. Сансызбай аға, сізді ақтөбелік ағайын көпшілік таниды. Құдайға шүкір. Соңғы уақытта көрінбей кеттіңіз Ақтөбеде. Қазіргі атқарып жатқан қызметіңіз қайда? Қайда жасап жатырсыз? Сол жөнінде білгіміз келеді. Ақтөбеде Құдайға шүкір, жақсы жұмыс істедік. Ақтөбенің үлкеніне кішкентай өзіміздің еліміз, жеріміз деп алып, Ақтөбе келген кезде біз сағынып келеміз жаңағы, Құдайға шүкір. Әзір мынау Алматыда, білесіздер, діни басқармада шариғат және фатуа бөлімі. Сол жерде қазақ тілінде не меңгеруші сол жерде жұмыс атқарып отыр. Фатуа деген сөз Қазақстандағы болған сұрақтарға жауап беріп, ұламалар кеңесі құрылды әзір муфтиятта жаңағы жер-жерде осы қазақтан шыққан сауатты жігіттер біз фатуаны шығарып, солармен талқылап не қыламыз жаңағы елге не ұсынамыз осы атқарып отқан жұмысымыз. Білесіздер әзір жастардың жаңағы шариғат не, одан кейін фиқ деген не, фатуа не дегенді не түсінбей жатады. Құран-ы Кәрімде 500-де аят бар. Осы үкім аяттар. Үкім деген сөз сұраққа жауап. Ибадат болады, намаз, ораза, зекет бар, сауда бар, жаңағы қылмыстық жағдай осыған қарсы. Хадистерден 4000-дай не бар? Хадис бар. Әзіргі заманда исламның жауап бергені 1 300 000 мәселеге не жауап берді. Кеше мынау трансплантация, адамның несін алуы, заманауи сұрақтар мынау. Исламдағы банк жүйесі осының бәріне иншалла шамамыз келгенше не сол жерде не жатыр, жұмыс атқарып жатыр. Ендеше тағы да мына конференцияға оралатын болсақ, конференцияға көптеген қонақтар қатысатын сияқты. Ендеше осы жөнінде толығырақ айтып берсеңіз, оған кімдер қатысады? Конференция мына Россиядан келе жатыр қонақтар, мына өзіміздің бас мүфтиіміз Ержан Майемер Малғажыұлы келе жатыр. Және де жаңағы университеттегі теологтар барлығы жиналып жатыр иншалла. Сол конференция Құдай қаласа ертең болады. Оны жаңағы кітапшасына шықса керек, кітаптарда шықса керек. Көп мәселелер Құдай қаласа болады, талқыланады иншалла. Бұл конференция қаншалықты болады? Қай уақыттарда болады? Әлде жыл сайын болып тұра ма? Бұны жаңағы жылына 2-3 ретте болып жатыр бұл конференция. Бұдан бір ай алды не болды? Атырауда болды. Бұл конференцияның жаңағы экстремизм мен терроризмнің алдын алу деген сияқты. Бұл жер-жерде не болып жатыр? Бұл конференция болып жатыр. Муфтияттың да әзіргі істеп атқан жұмысы мынау Ержан Малғажыұлы келгені бері мына 2013-те келді ғой. Осы семинарлар өткізу, имамдардың сауатын көтеру. Имам сауатты болса, жамағат сауатты болады. Жамағат сауатты деген сөз ол не болады? Халық сауатты болады. Екінші мәселе жаңағы мына жетім жесір, соларға көп көмегін көрсету, халықты соған шақыру, үндеу. Үшінші мәселе не қылып отыр? Осы адасқан бауырларымызбенен жолығып түсіндіру, түрмелерге барып. Мына төртінші осы конференциялар. Осы нәрселер не болып жатыр? Қолға алынып, діни басқармада не жұмыс жүріп жатыр. Аға жаңа әңгімеңізді айтып қалдыңыз, біраз әңгімені мәселені қозғайды екеніңіздер жаңа конференцияда. Бір сұрақ қойғым келіп отыр, осы Орталық Азия аумағында діни ахуалдың дамуының негізгі түрлері неде? Сол жайында айтып берсеңіз. Әгер дініміз осы сауаттылыққа бол, медресені оқуменен, университеттер ашылуыменен, ілімменен тарқаса, дінде ешқандай не болмайды, талас тартыс болмайды. Мұның барлығы не көреді? Сауатсыздық қалып келеді. Кеше мынау егемендік алған кезде мына Тәжікстанда, Өзбекстанда жақсы жағдайлар болмады. Үкімет оған, олардың үкіметі де көңіл қоймады. Әзір мына Құдайға шүкір, елбасы болсын, сол жердегі нелер болсын, әкімге де рахмет, мынау Архимед мырзаға мына мешіт ашып, бұның да ықпалы жаңағы Нұрғасырдың мына өкіл имамы Абдумұтталип барлығы бірігіп бұл конференцияны түсіндіріп, халықты ондай жағдайға не алып бармау, алдын алу, жер-жерде не уағыздар жүргізу, сауаттыларды өздеріңізге де рахметін теледидарға шығарып, халықты бұл не түсіндіру. Дін тек қана ынтымақтылыққа,
бірлікке алып келеді. Алланы сүй, адамзатты сүй. Алланы жақсы көру керек, осы елді жақсы көру керек. Елін жақсы көрмеген адам дінді неғыла алмайды, жеткізе алмайды. Осы мәселеде көп мәселелер Құдай қаласа неғылады, қаралады, талқыланады. Әрине, аға, тағы да бір-бірін келіп отырған, мына экстремизм мен лаңкестік жөнінде ислам дініне тарапынан қандай мәселелер шешу жолдары іздестіріліп жатыр. Бұның барлығы алып бара тұрған нәрсе не бұл? Сауатсыздықтан жаңағы. Экстремизм деген нәрсе, исламды ондай нәрсе ұғым болмаған. Білесіздер ғой, елімізге дін келгені бері барлығымызды мұсылман ұлдары мен қыздарымыз біріміз жаңағы ондай сөздерді білмейміз. Боғауыз сөзде жоқ ислам дінінде. Дін келуменен жаңағы кірген нәрселер бізге мысалға кітап араб тілі, қалам, дафтар, мұғалім, ұстаз, шәкірт, қанағат, рақым, сабыр, шүкір, қайырлы, күрлі, жамағат. Бұның бәріне жақсылыққа, бірлікке, ынтымаққа шақыра тұрған дін екені осы нәрседен неғып тұр? Көрініп тұр. Жарып жүру, қырып жүру, жойып жүру деген нәрсе. Бұл жаңа араб тілінде бұндай сөздер бізге неған жоқ, ислам дініне бұл нәрселерге кірген жоқ бұл. Неге аға, бізге де берілген уақыт өзіме ресін жеткен екен, студиямызға келіп, осылай әңгіме өскенге мыңда бір алғыс білдіреміз. Конференция жайында білдік, қандай мәселелер талқылайды жайында білдік. Рахмет айтамыз бұл сөйлеп келгеніңізге. Ендеше қымбатты көрермендер, біз өздеріңізбен қоштаспаймыз. Сәл ғана жарнама, содан кейін бүгінгі күннің жаңалықтары және біз өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан ажырамаңыз.